шынықты табиғат апаты екен иә, бірақ 30 жылдан бері мысалға осындай жағдайға келтірген кім? Ал мен алдында өзім де айтқанмын, Назарбаев бәленбай жыл манағы су қоймасын салу керек деп ақша шығарды ғой, шығарды. Ол ақшалар қайда кетті? Қайда қоймалар? Жоқ, желінді. Әрине желінді, қайда кетеді? Біздің ел жемқор, билік жемқор екенін елдің бәрі біледі, прекрасно біледі, бәрі біледі. Бірақ сол билікке әй, мыналарыңды қойыңдар, мына қазына біздікі, мына біздің маңдай терімізбен таққан еңбегіміздің несі, ана салықтары. Бұл болмайды, бұл біздікі. Сендер неге бұны тонағасыңдар? Бұған тосқауыл қою керек. Мен сендер қандай қақыларың бар деп тұратын адам жоқ та, біз 30 жылдан аса осылай отырып келдік. Енді осындай салдарға мен келдік, міне осындай жағдайға, иә, қиын жағдайға. Ана Тоқаевты да қазір жақсы деп мақтайды, ой бүйтіп жатыр, ой сөйтіп жатыр. Қайталап айтайын, Тоқаевтың қазір мысалға ол жақ бектеніпті жіберіп жатыр ғой, неге манағы су тасқыны басталғанда ойбай сұмыстақтың басында қойды, анда барды мында барды, ой вертолетпен анда барды, атырау құсарға келді. Әй сол бектеніптің орнында Тоқаевтың өзі де жұмыс жасады ғой, өзі де жұмыс жасады, премьер министр болды, сенат басшысы болды. Не бітірді сол кезде? Білмейм, әне жыл сайын қыстан кейін күш көктем келетінін білмейді емес, біледі. Түк бітірген жоқ, түк бітірген жоқ. Енді келіп алып міне жүр, енді тіпті ой айта берсең мынандай жағдай болып жатқанда ол уже дүние жүзіндегі елді аралап қалып жүр ғой. Бұны қалай түсінуге болады? Бұны қалай түсінуге болады? Әй сенің үйіңде енді сен, біз өзім, мен өз қарамасым мысалға Тоқаевты легитимді президент деп есептемеймін. Оған енді талай рет біз айтамыз, себебі бұл Тоқаевты тіпті ешкім сайлаған жоқ, қазақ халқы сайлаған жоқ. Бұл Тоқаевтың аты жөнін де танымайтынбыз біз мысалы, аты Қасым Жомарт екенін де танымайтынбыз. Оны әкеліп ана Назарбаев шал орнына әкеліп қойды. Назарбаев шал өзінің байлығын мына қарсы шығатын, ертең өзіне қарсы шығатын адамды қоя ма? Ол сондай дұрақ па? Әрине дұрақ емес, ол біліп осындай кісіні әкеліп отырғызып қойды. иә, енді сол Тоқаев осындай халық қырылып қаңғып жылап еңіреп жүргенде о қыдырып жүр ғой. Қытайыңа бір барды, Өзбекстанға бір барды, Арменияға бір барды. Бұл не деген басшы бұл?